Қызылорда облысында биыл 741 шақырым электр желісі жаңарды. Осылайша орташа тозу көрсеткіші 62% көрсетті. Дегенмен өңірде жел тұрса жарығы сөніп қалатын ауылдар аз емес. Мәселені шешу үшін қандай шаралар қолға алынады? Әріптесім Нұрлан Жақыпбек осы сауалға жауап іздеген болатын. Шиелі ауданы бойынша электр желілерінің 71% тозып тұр. Ауарайы құбылған кезде ескі сымдар үзіліп, тұрғын үйлердің жарықсыз қалу жағдайы жиі қайталанады. Биыл Жиделі, Бидайкөл, Әбділда Тәжібаев ауылдарымен аудан орталығындағы жарық желілерін жаңарту жұмыстары басталды. Бұл жұмыстар атқарылғаннан кейін тозу көрсеткіші 1,5% төмендейді, дейді мамандар. 27 километрдей электр желілері 0,4-тік 10 киловаттық желілер ауыстырылады, 10 трансформатор ауысады, сондай-ақ 2,5 мыңдай үйге жаңағы вот кіргізіледі барлығы. Мамандар аудан бойынша 17 ауылдық елді мекеннің электр жүйесін жаңғырту қажет деп отыр. Ол үшін жобалық сметалық құжат дайындалған. Аудандағы жарық желілерінің басым бөлігі жарты ғасырдан бері жаңартылмаған. Шындап келгенде бұның бәрі сымдары жалғанған бәрі ескі ғой. Қанша жыл болды бұған. Желтірсе өсіп қалады, ызбан кетіп жақ қызады, әлтеуір. Халқың сол, свет, су болса, халқың жағдайы жақсы болады ғой, тірлігінде істейді. Қызылорда облысында әртүрлі кернеудегі 10 мың шақырымнан астам электр желісі мен 2 мыңға жуық қосалқы станса бар. Электр желілерін тозу деңгейі 66% құрайды. Ағымда жылы 11 миллиард теңгеге 141 шақырым электр желілері мен 127 дана қосалқы станцияға күрделі жөндеу, 45 шақырым электр желілері мен 48 дана трансформаторға ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіліп, нәтижесінде тозу деңгейі 62%-ға дейін төмендеді. Келесі жылы да өңірде құны 15 миллиард теңге болатын электр желісін жаңарту жобасы жүзеге асырылмақ. Сонымен қатар Шиелі ауданында күн электр станциясын салу жоспарланған. Нұрлан Жақыпбек, Ахан Алиев, Айтмұхамед, Бәйділдаев, Қызылорда облысы, 24 кезет.